ресейде коронавирустың жаңа толқыны басталды індет жұқтырғандардың саны төрт есе өскен бір күнде бес мыңға жуық адамның вирус анықталды оның тоқсан бес пайызы омикрон штаммымен ауырған айдың соңында инфекция анықталған адам саны ұлғаяды бір күнде вирус жұқтырғандар қырық мыңға дейін жетеді дейді мамандар сондықтан қайтадан карантиндік шараларды енгізу керек деп отыр сонымен бірге еңбек мигранттары да коронавирустың барлық штаммынан тегін емделеді жұмысқа тұру үшін вакцинанда да міндеттеді бәріміз вакциналдан тегін өттік тіпті әр жыл сайын салдырамыз басқа амал жоқ жаңа ережеге сай ресейге кірген қазақстандық студенттер барған күннен бастап 90 күн ішінде медициналық ұйымдарда тексеруден өтуі тиіс ұйымдардың тізімі университеттердің әкімшілігінде белгіленген ресей федерациясының аумағындағы барлық шетелдік азаматтар үшін сақтандыру полисінің болуы міндетті